Сәлем, менің атым Адуа. Мен жасым 4-те. Мен Алматыда тұрамын. Біздің үйде тут адам тұрады. Әкем, анам, мен және кішкентай інім. Қарашы, қандай әдемі көл, иә, неткен әдемі. Бұл көлді білесің бе сен? Аты қалай бұл көлдің? Сәлем көлі. Иә. А, анау балман. Иә, мынаның ішінде балықтар бар. Қайда балық? Балықтар ма? Терең судың астында. Көрмей жатыр. Көрмей жатырсың ба? Олар судың ең астында ғой, адамдар көрмейді, жерде жүреді. Анасы жылқы қалай өмір сүреді? Жылқы табиғатта өмір сүреді, иә? Біз табиғатты қорғауымыз керек. Қой. Мынау, мынау сиыр, мынау, мынау тауық, мынау Үйрек. Үйрек, Мынау? Мынау сұңқужан. Жесі қалды сындырды. Ойдың өзі семеймен ытқып ытқып жүгірді. Жарайсың, балам. Ақылдым мені. Кім үйретті оны саған? Қай жерде үйрендің? Балабақшада үйрендің ба? Көрдің ба? Құстар қайда өмір сүреді? Межеде. Та? Та. Табиғатта өмір сүреді. Табиғатта. Иә, Мынау дұрыс не? айтасың. Бұл гүл өсіп жүрген. Жыл мезгілдері туралы білесің бе? Қазір қандай мезгіл? Күз, иә? Күз мезгілінде күн салқындайды. Біз күртешемізді киеміз, иә? Қазір далада жел соғып кетті. Сен күз туралы қандай тақпақ білесің? Күз туралы айтып берші, тук тук тукты маған. Кап кап тук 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 терезеден қақты, тани терем бұзауы балалары ұятты, тани терем бұзауы балалары ұятты. Балам, көзіңді жұма ғой. Менің саған тосын сыйым бар. Керемет бір тосын сыйым. Қара. Қандай күшті кітап! Күшті кітап па? Ұнай ма сен? А, алма. Алма. Мынау Мынау анар. Анар. Мынау ше? Мынау киян. Мынау? Сары. Мынау? Мынау жасыл. Мынау? Мынау көк. Анасы, біз табиғатты қорғауымыз керек. Дұрыс айтасың, балам. Табиғат біздің байлығымыз. Біз табиғатты қорғап, ұқыпты қарауымыз керек, иә? Байқа, балам, байқа. Балам, суға